Google Акштағы сот даун шешу үшін 90 миллион доллар төлейді деп жазады Верч. Сот органдары IT алпауытты Google Play-дегі қосымшаларды дайындаушылардан барлық транзакция үшін 30% ақалып монополияға жол берді деп айыптап отыр. Өтемақының қалай қайтарлары әзірге белгісіз. Мамандар әр жағдайдың сарапталарын айтады. Бірақ ең төменгі сома кемінде 220 доллар болмақ, ал ең көп зардап шеккендер 200 мың доллар дай өтеме қалады. Климаттың өзгеруіне қарсы қолданылар амал айла тек технологиямен шектелмейді. Бизнесті экологиялық тұрғыдан тиімді жүргізу энергия шығынын азайтып қана қоймай, компанияның кірісін арттырып, қызметкерлерге оң әсер етеді. Бірақ мұны қалай жасау керектігін барлық кәсіпорындар біле бермейді. PricewaterhouseCoopers жүргізген сауалнама кезінде 300 еуропалық компанияның тең жарымы Еуроодақтың жасыл бастамасына әзір еместігі мәлім болды. Менің ойым бизнесті декарбонизациялау деректерді зерттеуден басталады. Егер компанияны көміртегіге тәуелді қылғыңыз келмесе, бірақ мұны жүйелі жүзеге асыру жолдарын білмесеңіз, сәтсіздікке ұшырайтыныңыз анық. Бұл сырт көзге күнделікті нәрсе сияқты көрінгенімен, көптеген компания бұл туралы ойламайды. Қызметкерлердің үйде және кеңседе жұмыс істеуіне жол ашып, гибридті жұмыс тәсілін ұсыну зиянды қалдықтарды азайтудың тағы бір жолы, дейді SAP тұрақты даму компаниясының директоры Даниэль Шмидт. Жаңартылатын энергияға негізделген экономика бизнесті тұрақты етеді. Ал шағын және орта бизнес өкілдеріне келетін болсақ, олар жаңартылатын энергия көздеріне сертификаттар сатып ала алады. Әйел заты Альцгеймер ауруына осал келеді екен, сондықтан олардың осы дертке ұшырауы жиі кездеседі. Ғалымдар бұған MGMT гені себепші дейді. Ауыр дерттің асқыну қаупінің гендерлік айырмашылықтарын зерттеген Чикаго университеті мен Бостон университетіндегі медицина мектебінің ғалымдары осындай тұжырым жасапты. Альцгеймер ауруы нейродегенеративті ауытқушылықтың асқынуы. Бұл дерт деменцияның ең жиі таралған себебі ретінде түсіндіріледі. Бір ғана Құрама Штаттардың өзінде 6 миллионға жуық адам осы ауруға душар болыпты. Бірінші топқа деменцияға шалдыққан еуропалық әйелдер, ал екінші топқа Альцгеймер ауруы бар америкалықтар кіріпті. Бір қызығы, олардың бәрінде Альцгеймер ауруының асқынуына байланысты ген жоқ екен. Дегенмен ғалымдар ДНК-ның қалпына келуіне жауапты MGMT геніне де зер салыпты. Кейін осы генді жан-жақты зерттеген кезде дәл осы геннің нейродегенеративті ауруды үдететініне көз жеткізген. Сәбиді тез ұйықтату үшін не істеу керек? MildBD порталы Наргес Поян есімді неміс дәрігерінің құнды кеңесін оқырман назарына ұсыныпты. Дүние есігін енді ашқан бөбек бір жасқа толғанша ұйқышыл болып келеді. Нәрестенің күндізгі және түнгі ұйқысы 3 айдан кейін біртіндеп бөліне бастайды. Осы кезден бастап ол оянбастан 6 сағат ұйықтайтын болады. Жарты жылдан кейін оның толық ұйқысы 7-8 сағатқа созылады. Демалуға уақыт табу үшін мен жасаналар мен әкелерге ұйқы күнделігін жүргізуге кеңес берер едім. Олар бұл үшін нәрестенің қай кезде жиі ұйықтайтынын және оның қанша уақыт мызғитынын егжей-тегжейлі қағазға түсіруі тиіс. Бұл олардың өздерінің демалуына мүмкіндік береді. Бүлдіршіндердің терең ұйқы фазасы әдетте 23:00-ге дейін және таңғы 4:00-ден кейін болады. Бірақ арагідік көзіліп мызғып алуы да мүмкін. Сәби ұйқысырап жылау немесе бұлдырлап сөйлеуі ықтимал. Мұндай жағдайда ата-аналар баланы әлдилеп құлағына сыбырлап тыныштандырады, немесе нәрестені қолына алып сипауына да болады. Бірақ бала бұғанда көнбей жылай бастаса, оны қолға алып тыныштандыру керек. Бүлдіршінге де сенімді адам керек. Егер қасында ата-анасы болмаса, бөтен адамдарға көнбей мазасыздана бастайды. Ата-ана баланың шаршағанын аңғаруы тиіс, сондықтан сәбидің көзі ілінер сәтті өткізіп алуға болмайды. Яғни кешкісін баланың ұйқысын қашыратын белсенді ойындарды ойнамаған дұрыс. Мамандар жасалар рәсімдердің де баланың жасына сай болуы керектігін айтады. Мысалы, сәбиді төсегіне жатқызарда әлдейлеп бесік жырын айтып тербетеді. Егер бала 6 айлық болса, оны қолға алып көтеріп жүріп ұйықтатып тастауға да болады. Бұл жастан ересек балаларды құшақтап әңгімелесіп жатсаңыз, өзі ұйықтап кетеді.